масхаб ол сунна. Егер ол масхаб суннадан ауытқып кеткен болса, онда ол масхаб дұрыс масхаб болып саналмайды. Сондықтан мынау ахли сунна уәл жамаа деп мынау сунниттердің ұстанатын төрт масхабы мектебі, бұл құқықтық мектептер жаңағы Абу Ханифа, Ханбали, Малики, Шафии, бұлар таза сүннеттің, Мұхаммед пайғамбардың берген сүннеттерінің жолын ұстанатындар. Сенімдік жағынан екі мазхаб, бұл Ашғария және Матуридия мазхабы болып саналады. Сондықтан бұл екі мазхабта толық сүннеттің бүкіл шарттарын орындайды. Егер қандай да бір мазхабтың өзінің қойған шарттары бар. Діни дәлелдерді алған кезде бірінші Құранның аяттары, екінші пайғамбардың сүннеттері, хадистері бұларды бірінші дәлел ретінде алып қарайды. Бүкіл мазхабтың имамдары, бүкіл мазхабтың ғалымдары бұл мәселеде ешқандай қарама-қайшылыққа түспейді. Бәрі бір ауыздан осы мәселеге мақұлдаған. Яғни қандай да бір ғалымның пікірінен бұрын хадис келетін болса, ол хадис бірінші болып алынады. Сондықтан діннің шарттары, құқықтың шарттары, шариғаттың шарттарында бұл жерде сунна, яғни бөлек, мазхаб бөлек деген түсінік қалыптаспау керек. Сондықтан мен сүннамен жүрем дегендердің өзі таңғалатыным, бұл сүннаға жету үшін кім арқылы жетеді? Бәрі ғалымдар арқылы жетеді. Ал бүкіл ислам әлеміндегі сүннитті ғалымдар осы төрт мазхабтың шеңберінде шоғырланған. Сондықтан мазхабты аттап өтіп сүннаға жетемін деу 14 ғасырдан кейін бұл ақылға сыймайтын құбылыс. Сондықтан Мұхаммед пайғамбар тікелей осылай істеген, мен соны істеп жүрмін деген сөз ол қандай да бір мазхабтың имамдары арқылы жеткен сөз деген сөз. Әйтпесе жаңағы бірінші, екінші этажды, үшінші қабатты баспай, мен бесінші қабатқа өтем деген сияқты бір ақылға сыймайтын, қисынға сыймайтын бір дүние болып саналады.